Саланг әскери патриоттық клуб мүшелері Ресейдің Новгород облысы Парфин ауданында болды. Олар 135 жауынгердің сүйегін тауып, үшеуінің аты жөнін анықтай алды. Сауапты іс атқарып келген экспедиция мүшелерімен арна тілшілері кездесті. Әріптесім дайындаған бейне материалға назар аударайық. Қазір мына музейде 2000-нан астам көне жәдігер сақталған. Олардың қатарында жауынгерлердің жеке заттары, қолданған құралдары мен қару-жарақтары, каска, жарылғыш заттардан қалған қалдықтар бар. Мұның бәрі Саланг әскери патриоттық клубының мүшелері іздеп тапқан дүние. Бұл клубтан кезінде соғыс болған Парфин ауданына 6 адам барып іздестіру жұмыстарын жүргізіп қайтты. Нәтижесінде 135 жауынгердің сүйегін тауып, 3 майдангердің аты жөнін анықтады. Биыл дәстүрлі экспедицияға бізден 6 адам қатысты. Еске алу вақтасына тек Қазақстаннан емес, Өзбекстан, Қырғызстан сынды екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан елдерден де қызығушылық танытқандар келді. Жалпы экспедицияға барлығы 1800-ге жуық адам қатысты. Ал біздің отрядта 17 топ болды. Ондағы бір күніңіз толығымен лагерді орнатуға кетеді. Жұмыс оңай емес, уақыт пен төзімділікті талап етеді. Іздеу экспедициясы 15 сәуірде басталып, 10 мамырға дейін созылды. Майдан даласында қолданылған ескі пештер, ыдыстар мен темір шайнектер осының бәрін музейден кездестіруге болады. Мынау пештің қазіргі қолданыстағы пештерден айтарлықтай айырмашылығы жоқ. 42-ші жылдары соғыс кезінде даладағы аяз -48 градусқа дейін барды ғой. Сол кезде майдангерлер осы пешті жылыну үшін пайдаланған. Біздің міндетіміз жауынгерлердің осындай қиын сәтте қалай өмір сүргенін көрсету. Осында жастар келгенде үлкен тәлім тәрбие алады. Сол кездері болған жағдайды көз алдарына елестетіп, жағдайдың қаншалықты қиын болғанына куә болады. Бұл жарылғыштардың жарылғанға дейінгі және кейінгі түрі. Байқаған болсаңыздар, мына жарылғыштар гүл сияқты шашылып кеткен. Осыдан ақ оның қуаты қандай болғанын бірден байқауға болады. Ал кейіпкеріміздің айтуынша, мына фото суретте осы жарылғыштар жарылғаннан кейінгі ойықтардың суреті бейнеленген. Биыл Саланг әскери патриоттық клубына 36 жыл, ал жеке іздестіру тобының құрылғанына 34 жыл толған. Айнұр Досан, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.